Остан тура 10 жыл бұрын құрылысы басталған қарағандыдағы білім ошағы биыл әйтеуір ел игілігіне берілетін болды жергілікті билік қазынадан қаражат тауып құрылысты аяқтамақ көз нашар көретін балаларға арналған бұл мектеп 250 оқушыға шақталған қазір мұнда жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр осы өңірден ардақ асылханұлы сөз алады бұл көзі нашар көретін балаларға арналған облыстағы жалғыз мектеп құрлысы 2007 жылы басталған болатын алайда екі жыл өткен соң құзырлы органдар қазынадан бөлінген қаражаттың 300 миллион теңгесі қолды болғанын анықтап біраз жауапты мамандарды түрмеге тоғытқан еді соның салдарынан мұндағы құрылыс жұмыстары да ұзақ уақыт бойы тоқтап тұрды тек өткен жылығана ғана сеінге қозғау салынды Өкінші құрай қараусы жатқан ғимаратты осы 9 жыл ішінде жергілікті тұрғындар тонап бітірген ал ол кезде құрылыс жұмыстарының 95 бес пайызы тұрған болатын демек қаншама мемлекет қаршысы жел ұшты әуелде ғылым және білім министрлігінің құзырында болған бұл нысанды тек 2015 жылы жергілікті билік коммуналдық меншікке алды сөйтіп құрылысты қайта жандандырды порядка мектеп интернаттың құрылысына нұрлы жол бағдарламасы бойынша бюджеттен 1 миллиард 100 миллион теңге қаржы бөлінді бүгінгі күні соның алпыс пайызға жуығы игерілді қазір жиһаздар мен қондырғыларға тапсырыс бердік құрылыс кестеге сай жүріп жатыр алдағы мамыр айында аяқтаймыз қазір мұнда екі жүз қырыққа жуық құрылысшы тынбай еңбек етіп жатыр есік терезелері ауыстырылып жылу тартылған енді ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілуде алдағы жаз айында аяқталып жаңа оқу жылында балалар мектеп табалдырығын аттайды деп сендірді жауапты мамандар такого интерната в новой жаңа мектепке көшу арқылы көз жанарында кемістігі бар балалардың қабілетін одан әрі арттыруға мол мүмкіндік туады мұнда Лингафон, шығармашылық даму және офтальмолог бөлмелері жұмыс істейтін болады сонымен қатар физика химия пәндеріне арналған арнайы зертханалар ашылады жаңа мектеп екі жүз елу балаға арналғанмен мұнда жүз отыз бес оқушы дәріс алатын болады қалған орын келешектегі қажеттілік үшін сақталмақ ал балалар бұған дейін оқып келген ескі ғимараттың енді қай мекемеге берілетіні әзірге беймәлім дейді білім басқармасындағылар ардақ асылханұлы василий савкин әсет асаинов қорытынды жаңалықтар қарағанды облысынан